Ёбаный, достар, сендермен бірге мен, блогер Еркебұлан. Достар, бүгін біздер выживать етуді бастайтын боламыз. Яғни, достар, мен көп видео түсірмей кеттіңіздер. Телефонымның іші толып кетті және де бір адамдардың кесірінен видео түсіре алмадым. Достар, бүгін біздер осылай видео түсіруді бастаймыз және бұл бізде выживать. Достар, біз 28 подписчик, өкінішке орай. Давай тездетіп біздер 30-ға жетейік, мен сіздерге сеніп отырмын. 30-ға жетейік, достар, қанша дегенмен біздер 100 подписчик болу керекпіз ғой. Мынандай мирде пайда болып тұр. Қар пұр болып кетті ғой, достар. Короче, бізде, достар, мынау Майнкрафт дейтін әлем шекесі. Короче, достар, ендеше біз өзіміз выживание бастаймыз. Так, маған керегі верстак. Ағаш керек. Мен ағашқа келгім келмей тұр ше. Бір ағаш алсай. Достар, яғни сіздерге енді қанша жер түсірейін? Нубпен про түсірейін бе? Әлде ауылдағы өмір түсірейін бе? Жоқ, қандай жер түсірейін? Әнке, достар. Вообще, мягко әдемі үй соғып алсам болады, иә? Так, достар, мен әдемі үй соғатын болып шешім қабылдадым. Ой, блин, ағашым кетіп қалды. Так, бұл жерде верстак бар. Өзі кетті ғой. Тез тас қазып достар. Яғни, достар, арнайы түрде мен не болса, телефон память болса да, видео түсірейін деп жатырмын. Достар, егер де сіздер дәл осындай Плей Маркеттен осындай Майнкрафт жазып алғыңыз келе ма? Егер келсе, мен сіздерге соны да көрсететін боламын. Яғни айтқанда, ол қандай Майнкрафт екен? Бұл жерде достармен де ойнауға болады, оңай, қарапайым Майнкрафт. Бұған сіздер мод та қоса аласыздар. Аздап кішкене тұмау да тиіп тұр, достар. Яғни айтқанда, менде кішкене тұмауым бар. Соған байланысты. Достар, уже бізде жазғы демалыс, йоу. Кімде соңғы қоңырау? Кейбіреулер мектепке барғысы келіп тұр. Яғни айтқанда, достар, жазғы демалыс кетті. Енді 3 ай бойы сіздермен бірге мен видео түсіретін боламын. Так. Тоже пеш дайын. Кирка. Так, мінекей. Ендеше біз сәл дамып алғаннан кейін кездесеміз. Йоу, достар, біз кішкене дамып алдық, яғни кіріп тас балта бәрін жасап алдық. Әне келмейді опыт. Ей, оптик. Яғни айтқанда, достар, енді біз төсек жасайтын боламыз. Бізде енді верстак керек. Және де сандық керек. Мына мында, ой, қалайдан қалай қойып алдым, ей. Блин, мына әдемі қылып тұра қалсам. Оп, бәсейін, верстак. Достар, бізде бак болып қалды. Бак, кейін. Ух, түзелді ау бак. Так, енді маған бірден, достар, не керек? Төртеу аламыз. Бояймыз, бояймыз, бояймыз. Төсек жасаймыз. Міне, мінекей. Достар, мен мінекей, мына Майнкрафт өте мықты жаңарған. Бұл Майнкрафттасаңыз, егер сіздер, достар, сіздер өкінбейсіздер. Так, маған керек почти пісіре салайын. Кішкене жылы болып жату үшін. Шынымен Майнкрафт дос естімей тұр. Ал, достар, біз дәл өзінің аяқтың бәрін тізіп тас іздейтін боламыз. Яғни айтқанда, бізге тас керек. Тастың бәрін опырамыз да, бізге керек үйімізді соғамыз. Яғни, достар, сіздер таспен соқпаймыз, әрине. Бірақ астыңғы фундаментін. Яғни, достар, жақында осы выживание бір мод қосам. Екі мод, яғни айтқанда, ол Құбыжық сериал выживание, Құбыжық сериал екінші маусымы шығып келеді, достар. Сол кезде біз сендер көптеген модтарыңызды көресіздер. Екен. Қарым құрым ағып кетеді. Әме, далада, достар, жануарлар жетеді. Әне, дауысын естіп жатқан достар. Блин, салсашы. Так. Кішкене жетеді, достар. Не деп ұйықтап алайын да. Қайтсек те, достар, осы серияда бүгін біздер үй сап біту керекпіз, достар. Ох, бана. Өлмей. Зомби жүреміз ғой. Жүрейік. Ассалаумағалейкум. Больше. Почти бұларға жоламай өлгім келмейді. Бірақ бізге олар немесе керек. Яғни, достар, бізге ол скелеттің маған сүйегі керек. Нары тәуекел. Ух, мына оқ атып қойды ғой. Яғни сүйек не басты келсе, достар, мен оны итке беремін. Мен Османды ит жүре ма деп ойлаймын. Мына Так, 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 өте биік ағаштар екен. Почти маған осы ағаштардан көп жинау керек. Блин. Кішкене қатып жатыр Майнкрафт. Шейдерге баға бергенде 1-ден 10-ға дейін, достар, айтуды болмады давайте. Осы, достар, біз бүгін осы бөлімде үй соға алмасақ та, келесі бөлімде соғуға тырысамыз. Жоқ, мені бұндамайтын құйып қоямын. Яғни салам. Ақырындап біртіндеп. Достар, негізі мен үйімді Османға салам ба деп тұрмын. Ал енді салуды бастаймыз ба? Хоп, ана тастар керек. Үшеу, төрт, бесеу. Былайынан. Міне. Ендігі, достар, маған, яғни айтқанда, мына су жаққа баратындай бір жол істеймін. Бірақ оны келесі бөлімде көре аласыздар. Хоп. Бұл жерде дайын болған жоқ, достар. Сіз дайын болды деп түсініп қалмаңыздар. Достар, бұл үй әлі дайын болмайды. Мен барынша бұл үйімді әдемілеп соғуға тырысатын боламын. Почти былай соқпайды. Тез соқпайтын, достар. Мына жақ кіретін есігі болады. Ренжімеңіздер, достар, бізде далада, өкінішке орай, бүгіннен қалдырмай үлкен деген жел соғып тұр. Длина. Соған байланысты дала деген жел. Хоппана, міне. Почти мына жақта мен немене қылдырсам, қойма қылдырсам, мына ас үй, анау мынау жасаймын. Достар, уже біздің де уақытымыз бітейін деп қапты. Ендеше мен сіздермен кереметті сәт үшін қоштасамын. Ой, блин, болмай қалды. Көп. Сау болыңыздар, достар. Келесі бөлім, яғни кішкене тамам ауырып жатыр. Бірақ келесі бөлім сіздер қанша лайк деп ойлайсыздар? Әрине, бізде 9 лайктан кейін шығады. Сау, сәлемет болыңыздар.